Ассалаумағалейкум. Бүгін мен бат деген не екен және ол не үшін керек екенін түсіндіріп берейін. Биологиялық белсенді қоспамен ең бірінші 1930 жылдың бастарында неміс химиктері айналысқан. Ол кісілер сөгізде білген екен осындай уақыттың келетінін. Қазір сізге түсінікті болу үшін мен бір мысал келтіріп берейін. Адам не үшін астық қабылдайды? Адам клеткасына, жасушасына азық жеткізу үшін ас қабылдайды. Ал қазіргі таңда адам өзі білмей қалды, қалай синтетикалық асқа өтіп кеткенін. Түсініп ба? Қазір енді біз асқа не қабылдап жатырмыз, өзіңіз білесіз, жатқан химия. Сондықтан біз жасушамызға, клеткамызға витамин мен минералдарды толық жеткізе алмай жатырмыз. Биологиялық белсенді қоспа дегеніміз қазіргі таңда адам үшін аудайға жет болып тұр. Биологиялық белсенді қоспа дегеніміз бұл сол витамин мен минералдар. Мен енді өзім осы істеп жатырған компанияның құжаттарын көрсеткенге отыр. Қараңыз. GMP дейді, FDA дейді, бұлардың бәрі ең күшті сертификаттар. Бірақ енді бұлардың бәрін айтып мен уақыт өткізбей қойын. Бұл компанияда антидопинговый сертификат бар. Мына компанияның өнімдерін профессиональный спортсмендер қабылдап жатыр. Мына қоянның басы сертификат от ПЭТА дейді. Продукция компании не тестируется на животных дейді. Продукцияны шығарды ма, оны аңдарға зерттеу жасамайды. Шығарды бірден адамдарға жібереді. Мен сізге мына екі сертификатты көрсетіп отырғаным бұл компанияның өнімдерінің ішінде 1 грамм химия жоқ деген сөз. Мынандай сертификат Қазақстандағы бірде бір компанияда жоқ. Сондықтан компания өзінің өніміне сонша сенімді отыр, 100% кепілдік беріп отыр. Енді қараңыз, мына құтының ішіндегі затты мен ішіп тауысым, мына құтысын апарып жерге көметін болсам, зеленый сертификат дейді. Шамалы уақыттан кейін мына құтыдан еш нәрсе қалмайды. Көріп отырсыз, компания экология жағында қалай ескеріп отыр. Сондықтан бұл жерде тағы бір ескеретін жағдай, мына көп компаниялардағыдай 100 өнім, 150, кейбір жаңа компанияларда 350-360-қа дейін барады екен өнімдер. Бұл жерде ондай емес, бұл жерде солардың бәрін жаңағы формула ретінде бірін-біріне келістіріп, бәрін топтастырып, 20 шақты ғана өнім шығарып отыр. Көріп отырсыз ба? Сондықтан мәселе біз жаңағы ақшаға қарай, арзанға қарай жүгіре береміз, ол дұрыс емес. Ол бізге көмектеседі ма, мәселе сол жерде. Мен мына кальцийді ғана айта кетейін, мына магний калдиді. Енді мына жерде кальций, бұл жерде цитрат, малат кальций мына жерде. Сосын кейін кальций магниймен 50-50 жүру керек. Мына жерде солай. Магний кал деген сол. Кальций магниймен 50-50 жүріп отыр. Одан кейін D витамин бар, К2 бар. Көріп отырсыз ба? Бұл жаңағы мен айтып отырған формула деп отырғанымыз осы. Ал енді қазіргі таңда көпшіліктің ішіп жатқан кальций ол карбонат кальций. Ол адамға өте зиян, оның пайдасы жоқ, түсінесіздер ма? Карбонат кальций дегеніміз бұл бор ғой кәдімгі. Тақтаға жазатын бор бар емес па? Карбонат деген сол. Ол адамға пайда емес, оның зияны жаман. Ол мына қандай нәрсе біз витамин жаңағы минералдарды ішкен кезде бәрі тамыр арқылы кетеді. Ал енді осы карбонат кальций деген ол сол тамырды бар емес па? Қатырып тастайды. Ішін жаңағы цементпен бетондап тастаған сияқты, түсініп отырсыз ба? Оны орнына келтіру мүмкін болмай қалады. Сондықтан адам не ішіп жатқанын білу керек, ең бірінші. Бұл денсаулық деген ойнайтын нәрсе емес. Сондықтан арзан деп жүгіре бермеу керек. Ең бірінші не ішіп жатсыз, соның құжатын сұраңыз. Сосын жаңағыдай жағдайларға міндетті түрде мән беріңіз. Ол денсаулықпен ойнауға болмайды.
тағы айтып отырмын, карбонат кальций деген оның ешқандай пайдасы жоқ, оның зияны өте үлкен. Сіз ойланыңыз, мен сізге сәттілік тілеймін.